Құрметті көрермендер, сіздермен бірге Хит ТВ арнасы, еліміздің дәп-дәмді бағдарламасы Жүрек жалғайық аспаздық шоу. Бүгін менің ас бөлмемнің қонағы, өзінің шебері, қысқасын айтқанда біздің үйдің баласы, менің досым Сырым. Қош келдің, Сырым. Қалыңыз қалай, денсаулық? Жақсы, Аллаға шүкір, өзің қалай? Керемет қой. Біздің үйдің баласы деп айтып себебім, мен кішкентай кезімде достарым үйге күнде келетін, мысалы мамам айтатын, бұлар да біздің үйдің баласы деп. Сіздің үйдің баласы келіп отыра берсін. Аптасына бір рет келіп тұрсын, сен де біздің үйдің баласы. Иә, осы үйдің баласы болып кеттік қой біз өзі. Ал енді осы үйдің баласы болып бірігіп екеуміз қандай тағам дайындаймыз? Бүгін тағы да біз жапон халқының ұлттық тағамы, біздің мега сушидің тамақтарының бірі тори терияки дегенді істейміз. Тори терияки ол енді түсінбегендерге айтайық, ол тори деген жаңағы аудармада, яғни ол тауық болады. Жапон тілінде тори деген тауық. Тори терияки дегеніміз ол жаңағы соусымыз, өзіміздің жаңағы соусымыз. Тори деген тауық болды. Тори деген тауық, терияки деген соус. Тори терияки болды. Тори терияки болса. Мен құрметті көрермендер, үйлеріңізде тори болса, соны дайындап отырыңыздар, біз тори терияки жасаймыз. Тауық ең қол жетімді тағам зат болғаннан кейін, онымен тойымды етіде. Неден бастаймыз? Оны біз айтып өтейік, қандай азық түлік тұр керек. Иә, азық түлік бізге ең алдымен күрішіміз. Күріш. Суға пісіп дайындалған күрішіміз. Қызылорданың күріштерінің бірі. Және де өзіміздің соусымыз, жаңағы айтқан терияки соусымыз. Одан кейін күнжіт, қуырылған. Иә, күнжітіміз дейміз. Одан кейін тауымыз. Және де әрлеуге арналған жапырағымыз бен помидор, қызанағымыз. Енді неден бастаймыз? Ең бастамау үшін біз дайындығымызды жасаймыз. Әдеттегідей тауығымызды бөлшектеп туыра аламыз. Бұл тори терияки ыстық тағам ба, әлде қандай болады? Ыстық тағам, иә. Тапада қуырамыз, ұсынамыз оны, және де әсемдеп қуырып күрішпен ұсынамыз. Жақсы, мен саған ең бірінші. Өз пышағыңды ма, менің пышағымды ма? Өз пышағымды бере берсең. Менікіне беріп қой, керек бізге бір ағаш дайындалып жетеді. Жете ме? Иә, жетеді. Мен көмектесейін ба? Жоқ, көмегің бұл жолы керек емес. Көмегім қасыңда саған әңгіме уақыт өткізу. Иә, әңгіме айтсаң жұмыстың айландыру. Иә. Осы алдында көрдік, сушиді балықтың етінен жасадың. Балықтың етінен жасадым. Тори, тауық етін жасауға болады ма суши? Болады. Бар ма ондай? Бар. Тори деген рол бар бізде. Жаңағыдай. Бұл енді әрине тауықтың еті шикілі кірмейді ішіне. Піскен. Дайындалған. Жаңағыдай өзіміз туралған ба, әлде ұсақтап па, қалай? Біз жаңағы өзіміз керекті сушиға қосу үшін біз тауығымызды пісіріп аламыз ең алдымен пешімізде. Одан оны жаңағы тұз не қылып, дәмдеушімен не қылып істеп, иә, дайындап пісіріп аламыз. Одан кейін қосасыз. Кесіп, үлкен-үлкен кесектермен ішіне қосып істеп, үстіне соусымен әрлеп береміз. Сен олай бізге келгенде жапон халқының асын дайындайсың. Жапон халқының асын. Өзің жапон халқының асын көп білесің? Барлығын білмесем де, керекті осы Алматымызда көп қолданылатын, көп желінетін тағамдарын білем. Жаңағыдай біздің тағамдардың көбінесе жаңағы ең көп ішетіні жаңағы сорпасынан ол мисо супымыз дейміз. Ол қалай дайындалады? Мисо сорпасы дейді. Мисо сорпасы дайындалуы да сушидан сорпа жасаймыз деп біз. Мисо сорпамыз жаңағы теңіздің жаңағы балдырлары қосылады ішіне. Күріш қосылады? Күріш қосылмайды. Күріш қосылмайтын тағам бар ма? Күріш қосылмайды, бар, әрине бар. Күріш қосылмайтын тағамыз бар. Негізі оның бәрін сен өзің жапон халқынан үйрендің бе, жапон халқының бір аспазынан үйрендің бе, қалай үйрендің? Жапон халқын болғанда мен өзіміз қазақтың қара домалақ баласынан үйрендім өзім негізінде. Ол да бір қара домалақ бір баладан үйрендім. Ол да қарамады. Сол сөйтіп кетті ол, бірақ ол бір жапонға келсе. Түбі бір ең басты. Иә. Түбі иә. Жапон болады. Сол жапон болады. Ал өзің сен осы Жапонияға барып, Жапон мемлекетіне ш, немесе шетелге барып, өзіңнің осы кәсіби жағыңмен өскің келе ме?
әрине ол жаңағы әр аспазшының ойында бар, түйген заты бар деп ойлаймын. Ол егер әр шетелге шыққан сайын адам өзіне керектісін алады. Көп деген жаңағы керектісін алып қайтып Қазақстанға келді. Қазақстанға келіп дәм татқызып, жаңағыдай көрсетіп, дәмді көрсетіп. Сен де ардыңа шәкірттер білесің. Шәкірттер білемін, иә. Негізінде шетелдің тағамдарын үйренген өте жөн. Жаңағыдай өзгешелік болады. Таңдау көп болады. Сондай өте көп болады. Өзіме шетелге барған негізінде ұнайды. Жапон емес, мына өзіміз жаңағы Еуропа дейміз ғой, ең танымал асханасы мен өте бай жаңағындай. Сол жерге өңірлерге барып үйренсек жақсы болады негізінде. Үйренсе жақсы болады. Мына негізі көріп отсаң шетелдегі жаңағы аспазшылар бір өздері бір қалай айтсам болады бір қалай жеткізуге сөзбен жеткізе алмаймын бір бизнесмендер бір бастықтар. Бастық енді оларда бастығының бастығы. Сол басымның бастықтарын бірінен бірі сатып алып жатады. Сұраныс көп болып жатыр. Бізде сондай бар ма? Аспазшыларға. Бізде бар әрине. Алматымыз бізде ең үлкен қала болғаннан кейін еліміздің қалаларының ең үлкені болғандықтан бұл жерде бізде тамаққа деген ұсыныс көп. Оны дайындай алатын адамдар бар, дайындай алмайтын адамдар да бар. Мысалы, сен дайындалатын басқа біреу дайындай алмайды. Дайындай алмайды, иә. Мысалы, сен дайындалатын, мен дайындай алмаймын. Мен дайындайтын, сен дайындай алмайсың. Иә. Енді мысалы, саған сондай ұсыныстар болды ма? Иә, болды. Осы жолда мысалы, негізі көбінесе, иә, тамақты көбінесе үйретіп кетсін дейді. А, үйретіп кетсін дейді. Немесе төлейді. Төленеді ақысы жаңағыдай. Немесе жаңағыдай кішігірім үйде банкет болады, жаңағы жабық банкеттер дейміз ғой, яғни отырыстар, мерейтойлар. Сол жерге келіп жасап кетсеңіз дейді. Жаңағыдай сушилармен көп қазір көбінесе столға суши қойған жаңағыдай. Дастарханның бір әдемілігін бір сәнін береді. Сондай бір келіп қойып кетсін, істеп кетсін деп ұсыныстар көп болады. Ұсыныстар болады. Ал мейрамханалардан бүйтіп сатып алып жатқан жоқ сенде, иә? Сатып алған жоқ. Бізге келсеңізші. Иә, бізге келсеңізші, өз қолыңыздан келіп істеп көрсетіңіз жаңағы оны. Негізінде ондай істегенде арт-класс дейді. Арт-класс дейді жаңағыдай. Арт-класс, мастер-класс деп көрсету. Мастер-класс деген ол халықтанды көрсету, өз жаңағы өнерін көрсету, мастер-класс дейді. Ал арт-класс деген оны жеке түрде негізінде не алған. Ал осы шет мемлекеттерде аспазшылардың жалақылары өте жоғары. Иә, өте жоғары. Біздің Қазақстанда аспазшылардың жалақысы қандай, дәрежесі қандай олардың? Жалақысы ол аспазшылар өздері бөлінеді жаңағындай. Жаңағы неге бөлінеді жаңағы? Разряд дейміз ғой. Разряд, иә. Жаңағындай. Соған бөлінеді. Жаңағы санаттарға категориялар. Категория санат дейміз, иә. Бірінші санат, негізінде аспазшының санаты үшіншіден басталады. Үштен басталады. Жаңағы үш, төртінші санаттағы, бесінші санаттағы болып бөлінеді. Бесінші, ең жоғарғысы, қателеспесем, алты болады. Ең жоғарысы алты. Иә, қателеспесем, алты. Сен қай санаттағы? Мен өзімнің оқу орнымды бітірген кезде үштен төртінші санатқа көштім. Төртінші санатқа көшім бізге жаңағы үлкен комиссиямыз отырды біздің жаңағы. Арнай көрі. Отырды. Мен өзім сол жерде үлкен жаңағы неміз ғой. Емтихандай болды. Иә, емтихан бізде тамақ пісіруден болды бірақ. Қандай тамақ дайындадың? Мен ол кезде жаңағы утка. Утка дейміз ғой. Үйрек. Үйрек. Үйректен жаңағы суши дайындадық. Жоқ, үйректен біз ол кезде сушиді мен негізінде білмейтінмін. Үйректен жаңағы фаршированный утка дейді орысшасы. Яғни жаңағы үйректен маринатталған, жаңағы ішіне алма, тоспандардың бәрін салған. Тоспа жаңағы нелер жаңағы изюм курага дейміз ғой, жаңағы қалай еді оның қазақшасы. Барлық қоспаларды барлық қоспаларды ішіне қойып, оның мойнын қайырып, былай шығарып, бүйтіп қойып жаңағы. Қарын қойып, сөйтіп ұсынып бергенбіз. Сол кезде бізге төртінші дәрежелік аспазшының жаңағы несін берді, қағазын берді. Сіз осы неге лайықсыз? Лайықсыз. Емтиханнан өттің, қорықпа. Тамаша. Ары қарай асымызды дайындайық. Сіздер құрметті көрермендер, бейнесюжетке назар аударыңыздар. Тропикалық және субтропикалық аймақтарда өсетін жеміс апельсин. Ол лимон, қант, аскорбин қышқылдары мен С, В, А топтарының дәрумендеріне бай. Құрамында көмірсулар, минералды заттар мен эфир майлары бар. Сондықтан оның жемісі аспаздықта ғана емес, парфюмерияда да қолданылады. Сұрыпына байланысты апельсиннің түсі ақшыл сарыдан қызыл сарыға дейін, бірақ пішіні әрдайым домалақ болады, ал жұмсағы негізінен 10 бөліктен тұрады. Ол асқазанды қыжылдан қорғайды және адам өмірін ұзартуға септігін тигізеді.
Естеріңізге салай, бүгін менің асханамның қонағы Мега Суши Ресто барының бас аспазшысы Сырым Мырза. Егер де сіздер Сырым Мырза сияқты қонақ болғыңыз келсе, жүрек жалғайық айқұлақ.tv.кз поштасына өзіңіз жайлы мәлімет жазыңыз, немесе жүрек жалғайық Instagram және ВКонтакте әлеуметтік желісіндегі парақшаларға өздеріңіздің пікірлеріңіз қалдырыңыздар. Біз асыға күтеміз. Енді не істейміз? Енді жаңа тапаны қойдыңыз, тапаға май құйыңыз сіз енді. Тапа май қаншалықты құямыз? Майды онда үлкен көлемде емес. Мен құям, сен айт. Менің жұмысым. Құю. Тоқтаңыз, болды ма? Жетіп келекті, майды аз мөлшерде құйдық. Ендігі біз тапамыздың қызуымызды күтейік. Кішкене қызсын. Құрметті көрермендер, естеріңізге салайық, біз тори терияки. Тори терияки, иә. Ториді тура болдық. Тори, яғни тауық. Тауықты тура болдық. Жапонша қазір тори. Жапонша сөйлейтін болдық сен. Сен өзің ең бірінші осы асханада, осы мейрамханаларда ең бірінші қай жерде істедің? Ең алғашқы менің жұмыс істеген жерім ол. Апсында аяғың басқан асхана қайсы болды? Иә. Асханаға мен кәдімгі асханаға кірдім. Кәдімгі асхана. Кәдімгі асхана. Қандай асхана? Мектептің ба? Жоқ, мектептің емес. Мен үлкен жаңағы бизнес-центрдің асханасына кірдім. Асханасына кірдім, сол жерде жұмыс істедім. Яғни жұмыс істегенде қалай, мен практика өттім. Аха. Иә, жаңа тәжірибеден. Тәжірибеден өттім, иә. Мен сізге жаңа айтады деп ойладым, қазір мен кіресіп картошка шейтін болдым. Жоқ, шынында да бардым. Ол кезде біз қысқа дайындық болды. 350 кг не турадық? Не? Капуста турадық. 40 қабат. Иә, 40 қабат турадық. 40 қабат тұрадыңыз. Е, 40 қабат тұрады. Қолдан деген пышақтан деген. Десе, одан кейін жасағыңыз келмейді 40. Жасағың келмейді. Майыңызды? Майымыз қыз ма? Майымыз қыз. Жалғастыра отырайық. Мен сізге қасығымды алып берейін. Қасығы, ағаш қасықтан беріңіз. Ағаш қасықтан. Майымыз қыз. Сізге номер ағам. Е. Қатты қиналған бізде. Ол жақта ең бірінші жасаған тағамыңыз қандай болды? Тағам ең алғаш жасаған тамақтан біз мяса жана айтамыз ғой. Мен араластыра берейін мен оны. Араластыра берейін. Біз ол кезде жасаған тамағымыз, қашпесем көжелерден басады ғой таңғы асқа біз. Таңғы асқа жаңағы манна дейміз ғой, манный каша дейміз жаңа. Соны істедік. Иә, ботқа істедік. Көжелерден сүттен жаңағыдай. Қырық қабат тұрағымызға байланысты орыс халқының борщ. Борщ емес. Қысқа дайындық жаңағындай бастық. Үлкен нелерге жаңағы квашеный капуста дейді. Сондай бастық. Сондай. Жинадыңыздар қысқа. Қысқа, иә, басып салат жазды ойла. Иә. Сол кезде бір есесам. Ең бірінші жұмысқа кіресіп, 40 қабат асасыз. 40 қабат асасыз. Қолдан деген. Ма, енді қорыла береме? Бұрыш деген қорыламыз. Жоқ, қорыла бер. Біз жаңа айтып өттім, ерекшелігі мына соустың ерекшелігі, терияки соусымыздың ерекшелігі жасайтынбыз өзіміздің қолымыздан. Бұның ішіне барлық дәмдеуіштер қосылған. Мысалы жаңа ішіне біз соя қосамыз, арнай дайындаймыз. Арнай дайындаймыз. Соя тағы не қосамыз? Соя, мирин қосамыз. Мирин соусын қосамыз, қант қосамыз, кішкене су қосамыз, және де ішіне сарымсақ қосамыз. А бұл дайын терияки соусын дүкеннен сатып алуға болады ғой? Иә, белгілі дүкендерден сатып алуға болады. Міне құрметті дүкендерден сатып алуға болады. Жасауға ерінсеңіздер дүкеннен сатып алуға болады. Өте дәмді, кез келген ет тағамдарына қосып дайындай берсеңіз де болады. Өте дәмді болады. Араластыра беріңіз. Тауық етін ғана емес, басқа еттер де қолданылады. Сүйір етін де қолданылады, қой етін де қолданылады. Өте барлық еттермен үйлесе береді. Сол жаңа өзіміз асханада ең алғашқы, негізінде өзіміздің апайларымыз айтатын ғой, нағыз тамақты тез-тез үйренген кезде нағыз асханада жұмыс істеген. Нағыз аспазшы болған кезде асханадан бастау керек. Асханадан. Ең асханадан бастау деген. Жай асхана. Жай асханадан. Ең үлкен көлемде. Өткен неге асханаға адамдар көп келеді. Барлық тағамдар дайындалады. Барлық тағамдар дайындалады. Күнде әртүрлі тағамдар дайындалады. Күнде әртүрлі жаңа салаттар дайындалады. Сол кезде өткен ол жерде үлкен көлемде тамақтар пісіріледі. Бірінші тағамдар, екінші тағамдар үлкен көлемде жаңағы 50 литрлік үлкен көлемде пісіріледі. Мына етіміз де құрылып жатыр. Біз арғы расымызды дайындай берейік. Құрметті көрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар. Бізде сәл ғана жарнама.
Арнамызға жаңа қосылған көрермен болса, бұл еліміздегі дәп-дәмді бағдарлама «Жүрек жалғайық» аспаздық шоу. Бүгін менде қонақта Сырым досым. Сырым, біз тауық етін қуырып алдық. Ары қарай. Ары қарай қуырып алдық. Енді бізге кішкене енді қайтып отқа қоямыз біз. Енді біз жаңа айтқан терияки соусымызды қосамыз. Сен қос, өзің араластыр. Арта мен көмектесем. Терияки соусымызды белгілі бір мөлшерде қосамыз. Талғамға байланысты болды. Иә, талғамға. Көп қосылып кетсе не болады? Көп қосылса дәмі кішкене бұзылып, ашылуы кетеді. Сондықтан сәл ғана. Иә, міне соусымызды қосты, соус қосқаннан кейін біз әрине бір 2 минут немесе 3 минут қуырамыз бірге. Иә, араластырып. Өзің бағана айтып жатсың, ең бірінші асханадан бастадың. Иә. Асханада ең көп жерде істедің бе? Асханада, иә, біраз жерде істедім негізінде. Ең соң таңдаған осы жапон халқы болды. Жапон халқы, иә. Суши. Айналып өзіңе жақында күш. Күш, иә. Содан болды ма екен негізінде, күштен болды ма екен? Сен осы жапон асханасына сен өздері тауып алдың ба, бастықтарың әлде өзің бардың ба? Негізінде өзім бардым негізінде. Өзім барып көріп, ары қарай үйреніп. А сол жақтан үйрендің? Иә, сол жақтан үйреніп, жаңа өзіме ұнап ары қарай. Сонымен өзім ұштастыра білдім жаңағы тамақтардың қалай істелінуі жаңағындай. Жапон халқының тілін таба бастадым дейсің ғой? Иә, тілін таба бастадым, иә. Одан кейін аттың басын жібер. Иә, аттың басын жіберіп міне. Қазір аттың басын ұстай алмай жүр. Ұстай алмай, алдыға шауып бара жатыр. Міне енді шаба берсін, сүрінбесін. Иә, ары қарай. Енді әсемдеп дастарханымызға қоямыз. Үлкен таба? Үлкен табақ. Мына артыл. Қоямыз. Әдеттегідей жаңағы өзіміздің шапырағымызды қоямыз. Қызанақ. Иә. Дәм береді, түрі береді, сәм береді. Жаңа маған өзіміздің пышағымызбен. Сен өз пышағыңмен ғана? Иә, өз пышағыммен ғана. Мен де өз пышағыммен ғана істеймін. Ортасынан бөліп аламыз. Бір ақ рет қана? Бір ақ рет. Ол сәндік үшін? Сәндік үшін, иә. Бөліп алдық. Ендігісінде күрішімізді қоямыз. Күрішті? Күрішті қоямыз. Күрішті қалай қоямыз? Дәл ыдысымен? Иә, ыдысымен. Ол әрлеп қою үшін, әдемі болу үшін. Оны домалақтамай 4-5-ті қолдырып қойуға болады. 4-5-ті қойуға. Қандай ыдысыңыздың көлемі қандай, соған байланысты қойсақ болады. Тамаша. Көлем жоқ болса ше. Қолмен қойсақ болады. Міне күрішіміз үсті, бірақ ыңғайсыз үсті. Бірақ бола береді. Бірақ бола береді. Бірақ бола береді. Енді біз тамағымыз қуырылып болды, әдемленіп, әрленіп, енді саламыз. Асықпай саламыз. Асықпай саламыз, әрлеп. Әрленіп, асымызды дайын болып қалды. Дайын болды. Артық заттарды алып тастай. Артық заттарды аламыз. Енді кезекте. Енді кезекте біз салдық, әдемлеп, әрлеп, біз кунжутымызды, айтқан кунжутымызды дәндерін үстіне себеміз. Дәм беру үшін. Дәм беру үшін. Дәм беру үшін. Ерекше дәм деуші. Дәм берет. Оның өзі әрлеп, иә. Көп қоспау керек. Көп қоспау керек. Азда, аздап. Жеткілікті. Жеткілікті де қосамыз. Тамаша, асымызды дайын болып қалды. Енді Сырым, білесің? Иә. Маған қонақ келгенде әрқашан екеуміз. Иә, әрдайым бірге ойнаймыз. Сіздің сұрақтарыңыз. Енді алдында білесің, иә, жоқ деп жауап бердің сұрақтарға. Бүгінгі кезекте мен саған тағамдарды, ас бөлменің ішіндегі тағамдарды айтам. Аха. Мысалға, ұн мен май немесе ұн мен жұмыртқа десем, сен одан не жасауға болады? Қандай тағам? Жарайды, келсін. Жаңағы ұн мен май, ұн мен жұмыртқа десем, қамыр, бауырсақ деген сияқты. Иә. Түсінікті ғой? Түсінікті. Бірінші кеттік. Оңайынан бастайық. Саған жақын. Өзің асықпай ойлан. Күріш, қияр, нори. Суши. Суши. Иә. Тамаша. Екіншісі, картоп пен ет. Картоп пен ет, қуырдақ. Қуырдақ тағы жасауға болады. Қуырдақ жасауға болады. Картоп пен еттен басқа сорпа. Сорпа жасауға болады. Жаркой. Қуырдағымыз жаркой көпіреміз. Кеттік үшіншісі. Қырыққабат, ет және су. Борщ. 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 Қырыққабат дедің, жақсы көреді екенсің. Есімізге түсірмеңіз бе десең. Борщ, тағыдай. Борщ жасауға болады. Қуырып жаңағындай қуырып жасауға болады. Одан кейін
қысқа дайындау болады деп қойсаңыз. Жаңа қысқа дайындау болады басы. А, ет, ет пен су бар ғой ішінде. Ә, ет пен су бар ма ішінде? 40 қабат ет және су. 40 қабат ет су. Голубцы дейді. Иә, голубцы, жаңа голубцы. Кеттік ара 4-ші. Тауық еті, ірімшік, салат жапырағы. Тауық еті, ірімшік, салат жапырағы. Бұл шөбіне жасауға. Цезарь салатын жасауға болады. Және де бұдан пицца. Пицца да жасауға болады. Тамаша. Кеттік 5-ші. Жұмыртқа, ірімшік және қызанақ. Жұмыртқа, ірімшік және қызанақ. Оймен қос не жасауға болады? Жұмыртқа, ірімшік, қызанақ пен салат жасауға болады. Салат жасауға болады және де тіс басарлық дейміз ғой жаңағындай. Нанның үстіне әдемілеп қойып жаңағындай қыздырып пісіруге болады. Таңғы ас омлет жасауға болады. Пиццаға салынды жасауға болады. Салынды жасауға болады. Кеттік ары қарай 6. Банан, киви және құлпынай. Банан, киви, құлпынай. Бұмен жаңағындай тағы да десерт жасауға болады. Біздің сушиіміз секілді десерт жасауға болады. Және де бұмен жаңағы жасап, әрлеп, үстіне тағы да жемшедек салатын. Жемшедек салатын жасауға болады. Йогурт, ролі суши. Иә, суши жасауға болады. Мюсли дейміз. Тамаша. 7-ші. Ұн және тауық етін қосып не жасауға болады? Ұн және тауық етін қосып пісіретін жаңағы біз не жасауға болмайды деп қойсыншы. Пицца пісіруге болады. Пицца пісіруге болады. Жаңағы тауық етін пирогтар пісіруге болады жаңағындай. Сорпа, кеспе, самса жасауға болады. Самса, барлығын жасауға болады. Сәбіз бен лимоннан не жасауға болады? Сәбіз бен лимоннан. Мен ондайға жасап көрмеппін, бірақ сәбіз бен лимоннан сусындар, сусындар жаңағы фреш дейміз ғой. Дайындалып, сығылып жасалатын жасауға болады. Тағамдардан? Тағамдардан сәбізден енді өзін былай алып алып палау жасап тастасақ, күшті қоспай тұрады шығар. Лимон мен сәбізден. Сәбіз бен лимоннан қандай тамақтар жасап болады? Бірақ кішкене ұн қоссаң, сәбізден жасалған пирог болады. Пирог болады. Тағы да? Пирог болады, одан бөлек салат жасауға болады. Енді мысалы ыңғайын берейін, оңай болсын. Аттың басын жібер, асықпай айта бер. Ет пен ұн. Ет пен ұн, ал кеттік. Бұл жерде өзіміз енді бес бармағымыз жаңағы. Бірінші бес бармақ. Бес бармағымыз. Бір. Иә, бес бармақ. Ет пен жаңа не дедіңіз? Ұн. Ет пен ұн, бес бармағымыз. Одан кейін жаңағы ет қамыр, жаңағы қамырдан жаңағы сорпа бөлек жасауға болады. Нарын сорпа дейді. Одан кейін ет астық, нарын сорпа істедік. Ет пен қамырдан манты түйіп жердік. Манты жаңағы тұшпаралар түйдік. Одан қамырдан және де жаңағы пісіретін жаңағы бұны пиццада істесек болады бұмен. Пиццада. Самса. Самса пісірсек болады бұмен. Және де тағы да пирог. Пирогтар пісірсек болады. Тағы. Пеште. Және де қамырымен әрлеп пісіріп. Жетеуі болды. Жетеуі болды. Жетеді. Жететін жетеді. Пока жетеді. Пока, иә, жетеді. Осыған жетеді. Ары қарай көп жасауға болады. Көп, көп деген. Соңғысы болсын. Баялды мен цукини және қызанақ. Бұмен жаңағы айтамыз жаңағы қиын гарнир дейміз ғой. Бұмен жаңағы цукини деген кабачки емес, жаңағы бұмен тамаққа жаңағы жанына қосқанға гарнир ретінде бұқтырып жасақ болады. Қуырып өзін өзгеше берсек те болады. Өзіне салат жасап жіберсе болады. Салат жасап жіберсе болады, иә, салат жасап та болады көптеген. Тамаша. Менің арқамда дайын бір меню дайын болды. Дайын болды. Бұны қосып жіберіп бір ресто ашып жіберсек те болады. Дайын, жүрек жалғайық, ресто бар. Бас аспашсын мен. Иә. Енді дайын болды. Асымыз дайын болды. Асымыз дайын болды. Әрленіп әдемілеп қойдық. Әдемі. Енді не істейміз оны? Селфи. Селфи ұмытпадың мұны, суретке түсеміз. Естен шықпайды оның нәрсе. Қолыңа ал. Естен шықпайды, әрқашанда парақшаңда болады дейсің. Иә. Тамаша. Ал енді тағамыз дәмін татайық. Дайын болды. Дәмімізді татайық. Сіздер құрметті көрермендер, жасалу жолымен таныс болыңыздар. Тори терияки. 200 грамм тауық еті, 200 грамм күріш, 100 миллилитр соя тұздығы, 1 ас қасық күнжіт, 1 дана черри қызанағы, 2 дана салат жапырағы, сұйық май қажет. Тауық етін майдалап турап, майға қуырып, соя тұздығын қосамыз. Табаны салат жапырағымен және 2-ге бөлінген черри қызанағымен әрлейміз. Күрішпен қуырылған тауық етін салып, үстінен күнжіт себеміз. Тори терияки дайын. Асыңыз дәмді болсын.
Аспашы үлкен мамандық, тамағы тілді үйірген, сыйлайтын жанға денсаулық, өнерді түйген түйіннен. Құрметті көрермендер, бізде бүгін қонақта менің досым, өзінің шебері Сырым Мырза. Біз бүгін қандай ас дайындадық? Тори терияки. Асымызда дайын болды. Енді дәм татып көрейік. Дәм татайық. Ал, ас болсын. Сенің арқаңда Сырым Жапон халқының неше түрлі тағамдарына дәм татты. Ал қалай екенін дәм дәт көрдіңіз? Өте дәмді. Сөз жетпес. Жапон халқының асы бірінен бірі асады. Бірақ оны кім дайындағанына байланысты ғой, иә? Шын жүректен дайындалғансыз. Сіздің соны айтқан сөзден кейін мен одан да құштарланып тұр. Шабыттанасың деп тұр, шабыттанып тұр. Онда асықпай қазір екеуміз бірге тағы да осыны дайындайық. Құрметті көрермендер, егер де сіз Сырым сияқты біздің бағдарламаның қонағы болғыңыз келсе, жүрек жалғайық айқұлақ.кз поштасына өзіңіз жайлы мәлімет жазыңыз. Немесе жүрек жалғайық Instagram және ВКонтакте әлеуметтік желісіндегі парақшаларға өздеріңіздің пікірлеріңіз қалдырыңыздар. Біз сіздерді асыға күтеміз. Біз сіздермен қоштаспаймыз, келесі бағдарламада кездескенше. Сырым досым, біз жүрек жалғайық. Ас болсын.